Ұстаздарға ұғымы педагог мәртебесі туралы заңда зор қуанышпен қабылдады. Бұл елбасының мұғалімдерге жасаған қамқорлығы дейді олар. Бұл құжат жүктелген артық жұмыстарды азайтып, міндеттен тыс функциялардан арашалайтын болды. Сонымен қатар жаңартылған білім мазмұнын енгізу туралы бастамада ерекше ықыласқа ие болды. Қоғамда мұғалімнің мәртебесі жоғары болса, бұл мамандыққа деген жастардың да ұмтылысы күшеймек. Орта білім беру жүйесінде негізгі тәсілдер және қазіргі кезеңде солардың орындалуына басты назар аударды. Назарбаев зияткерлік мектептерінің оқыту жүйесі мен әдістемесі мемлекеттік мектептер үшін бірыңғай стандарт болуға және мектеп білімін реформалаудың қорытынды кезең екендігін айтып өтті. Білім сапасын бағалау жүйесі халықаралық стандарттарға негізделуі тиіс деді. Орта мектептердің өзінде балаларды мейлінше сұранысқа ие, мамандықтарға бейімдеп оқыту, яғни бұл оқытудың жеке бағдарын жасау, яғни оқушы мен мұғалімнің оқу жүктемесінің азайтуға мүмкіндік береді деді.